Қазақстанда энергия тапшылығы бүгінде 1,3 гигаватқа жетті, ал 2030 жылы 3 гигаватқа дейін өседі дейді ғалымдар. Бейбіт атомды пайдаланудың артықшылығын талқылаған мамандар жасыл энергия көздеретінде атом электростанцияларының маңыздылығын атап өтті. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті теориялық және ядролық физика кафедрасының профессоры Федор Пеньковтың айтуынша, бұл Қазақстан үшін өзекті. Өйткені еліміз отын ретінде көмір мен газды пайдаланады. Жылына атмосфераға 35 миллион тоннаға дейін көмір сутектер шығарылады. Бұл қоршаған ортаға кері әсерін тигізеді, деді мамандар. 1954 жылы Обнинскіде дүниежүзінде бірінші атом электр станциясы салынған болатын. Ол кезде технология және қауіпсіздік мәселесі қазіргі технологиядан төмен болғанымен, соған қарамастан осынға дейін жұмыс істеп келе жатыр. Сондықтан қауіпсіздіктен қорықпау керек. Қауіпсіздік қазіргі технологиялар, автоматтандырылған қауіпсіздік жүйелері атом электр станцияларында қолданылады.